энергетика министрлігі мен газ башысы премьер министрден тағы сөгіс сөз естіді себебі олар елдегі жанар жағармайын арығындағы жағдайды реттей алмай отыр логистика мұнай өңдеу зауыттарынан өнім жөнелту өңірлерге қажетті мұнай өнімдерінің көлемі бойынша нақты үйлесімдік жоқ үкіметтегі жиында әлеуметтік маңызы бар азық түлік өнімдерінің бағасын тежеу жайы талқыланды жыл сайын қайталанатын дизель отынының тапшылығы ешкімге сабақ болмаған дәрізді. өңірлерде жеңілдетілген жанар жағырмай операторларына әлі күнге дейін қойылатын нақты талап жоқ энергетика министрлігі жеңілдетілген жанармайдың шекті құнын белгілемеген сондықтан баға операторлардың қалау бойынша қойылат. жасанды тапшылықта осыдан басталады қазақстан темір жолы мұнай өңдеу зауыттарына цистерналарды жеткізбеген тыйым салынғанына қарамастан бензин мен дизель отыны басқа тауарлар ретінде сыртқа шығарылып отырған мысалы пешке арналған отын экспорты он бір есеге өсті демек энергетика министрлігі бұған тиісінше бақылау жүргізбеген бағаның негізсіз өсуіне және мұнай өнімдерінің сыртқа тасымалдануына жол бермеу керек бұл үшін мұнай базалары мен ұсақ жанармай құю станцияларына бақылау жүргізетін өңірлік комиссиялар құрылады бұдан бөлек жиында өзектілігін жоймаған азық түлік бағасының жайы сөз болды сауда министрлігі бағаны тежеу жұмыстарының нәтижесі бойынша әкімдердің рейтингісін жасаған көш соңында түркістан мен батыс қазақстан облыстары приходится отмечать что в области не контролируется бұл өңірлерде не бөлшек сауда не көтерме сауда нарығы бақыланбайды ауыл шаруашылық өнімдерін тікелей жеткізу бойынша жұмыс дұрыс жолға қойылмаған мұндай жағдай барлық өңірге тән түркістан облысында айналым схемасындағы қаражат көбейтілді бірақ оны бақылап отырған ешкім жоқ бағаны тұрақтандыруға арналған айналым схемасын қаржыландыруды 100 миллиард теңгеге дейін ұлғайту туралы бірнеше рет тапсырма берілген алайда 10 өңір әлі күнге дейін тапсырманы орындамаған ал қантқа бөлінген квота ішкі нарықты тұрақтандыра алмады оған қоса ұйымдастыру мен талдау жұмысының деңгейі төмен әлихан смайлов жұмысқа ат түсті қарап тапсырманы орындай алмайтындарға қатысты кадрлық шешім қабылдайтынын айтты асылбек данияр қазақстан ұлттық арнасы